Ізгілік жас талғамайды. Нөмірі 28-ші айти мектеп лицейінде балалардың ат салысу мен қайырымдылық жәрмеңкесі өтті. Онда оқушылар өздері жасаған түрлі бұйымдарды қойып, қайырымдылыққа қаражат жинады. Нұрай номер 28-ші лицейдің 5-ші сыныбында оқиды. 11 жаста. Кез келген нәрсені кескіндеп бояғанға әуес. Қабілетін байқап ата-анасы былтыр мейірім балалар шығармашылық орталығына берген. Қазір сурет салуға кәдімгідей төселіп қалды. Аз уақытта 50-ден астам кескіндеме салыпты. Шеберлерінің шыңдауымен талай жарыста топ жарды. Өз мектебімдегі қайырымдылық жәрмеңкесін естіп, өз туындыларым арқылы бір адамға болса да шапағатым тисе дейді. Мен қазір торттың суретін салып жатырмын. Қанық түстері қатты жақсы көремін. Мен бұл торттың суретін салғанда бояуларды қолдандым. Ол бояулар сары түс, ақ түс, көк түс, және де қою көк түс, ақ түс, қызыл түс, тағы да басқалары. Жалпы суретін 1000 теңгеге бағалаймын. Себебі бұл сурет өте әдемі шықты. Жәрменкеге жас қолқалам шеберлерінің туындыларымен қатар газеттен, қағаздан жасалған бұйымдар қойылып сатылды. Көркем сөз оқуды меңгергендер өлең оқып, домбыраның құлағында ойнайтын балалар күй тартып берді. Шығармашылық орталықта бұған қоса 8 үйірме бар. Шешендік өнер, вокал, актерлік шеберлік, оригами, батик, мүсіндеу, кестелеу, тоқыма, видео түсірілім мен монтаж сынды үйірмелер тәжірибелерімен бөлісті. Жалпы қазіргі таңда орталықта 4 пен 18 жас аралығында 500-ден астам оқушы тегін тәлім алады. Осы бір жылдың ішінде балалардың қол өнерден жасаған заттары жиналып қалған екен. Көптен бері осындай шара өткізу біздің жоспарымызда, ойымызда жүрген еді. Сол бүгін міне көктемнің әдемі мерекесінде, жаңа жылда, жаңа жыл қарсаңында іске асып жатқанына өте қуаныштымыз. Жәрменкеден жиналған қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Орталықтағы балалар мен ата-аналар белсене атсалысқан шара әлі де жалғасады. Мәди Мәлік, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.